Қайырлы күн Алтай арнасының тұрақты көрермендері, тікелей эфирде жаңа Қазақстан хабары жұмысын бастайды. Студияда Гүлдан Айдарқызы. Бүгінгі талқынатын тақырып, жалпы енді Рамазан айы өтіп жатыр, жақында Қадір түні де келіп жетеді. Сондықтан да осы Қадір түні тақырып төңірегінде әңгіме өрбітуді жөн санап отырмыз. Студиямызға келіп жайғасқан арнайы мейманымыз бар. Таныс болыңыздар. Ибрагим Қажы Қарнақбайұлы, Өскемен қаласы Мұхаммади мешітінің бас имамы. Студиямызға қош келдіңіз аға. Hoş gördük. Енді Қадір түні деп жатырмыз ғой, жақындап қалды. Бір 3-4 күннен кейін осы Қадір түні барша мұсылман қауымы қарсы алады, дұға тілектерін тілейді дегенде. Жалпы енді Қадір сүресінің тәпсірінен бастайықшы сұрағымызды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи-раббиль-аламин валь-ақибату лил-муттақин. Уассалату уассаламу аля сайдина Мухаммадин ва аля алихи ва асхаби аджмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Söz basında Allah Tağalığa ham sana olsun. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga salavatlar olsun. Odan keyingi yerde Allah Tağalanın farzını ornavuşu, Peygamberimizin yolumen jürüşü, her bir Müslümanga Allah Tağalanın rahmı nur jawap birlik berekesi olsun. Jalpı kasiyetti osu kasiyetti Kur'an'da Kadir tününe baylanıstı Kadir süresi var. Al endi osu Kadir suresine keler bolsak, kasiyetti Kur'an'da Allah Ta'ala aytadı, estağuzu billah. İnna enzelnahu fi leyletil kadri, leyletil kadri hayrun min elfi şehr. Bunun mağanası, biz sizlerge inna enzelnahu fi leyletil kadr, Kadir tünün sürüp oturumuz. Bu Kadir tünü Hayrum min elfi şehir. Mın aydan da avzal artık buladı onun savabı. Tenezzelül melâiketi ve ruhu fîhâ bi izni rabbihim min kulli emr. Selâmun hiye hattâ matula'l facr. Mine osu tünde bükül aspandağı periştelerden bağırlığı jerge tüsürledi. Bağırlık periştiler jerge tüsürledi. Duada bolunuzdar, selam desip şığınızdar deydi, koşulukta bolunuzdar deydi. Karanızlar tan atkanşa. Selamun hiye hatta matula al facir. Yani tan atkanşa selam birimizdir. Degen tikeley mağanasında, al en selam berudun ma arjağında koşuluk ötü. Yani namaz oku, dua jasau, Kur'an oku, tilek tilu arınıp kelgende. Yani osu Kadir tününde uyuktamay tilep duğa tilekte bolup arman maksatlarınızda Allah'a sığınıp Allah'dan sırau bu ülken savaptı iş jäne jañağa aytılgandai mıñ aydan artık eken. Al endi qaraңыздар. Jalpı Kadir'din mağanasına keletin bolsa ğalımlarımız Kadir tünü adamın tağdırı jazıladı, ömürü jazıladı, deyip aytadı. Kadırdın mağanası, mineki tağdır deyip alatın bolsaq. Duğa tilektin kabıl bolatın uaktı, savaptı amal, deyip de mağana beriledi. Odan keyingi yerde adam duğa jasaytın bolsa, endi mın aydan hayırlı dese, mine ğalımlarımız osı mın aydı esepteseñizder 83 yılğa turu keledik. Qaraңыздар. 83 yıl degeniñiz bir ömür, bir ğumır. Adamın 83 yıl ömiriñizden körü sizdiñ mına osı Kadir tünü uyuqtamay şıqıp duğa jasawıñız artıqraq dep Allah Tağalanın aytuı. Bul jerde Allah Tağala jalpı Müslümanlarga Ramazan ayı kasiyetti ay, Ramazan ayı Kur'an tüskün ay, Ramazan ayı mineki osı Kadir tününün berilgen ayı. Bul öte Allah Tağalanın Müslüman balasına sonun içinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga bergen şeksiz bağa jetpes nimettirinin biri. Mine endi osı tündere osunday
күндері дұға жасау арқылы, Алла Тағалаға құлшылық жасау арқылы дұға тілектеріміздің, арман мақсаттарымыздың орындалатын кезі, Құдай қаласа. Сол себептен биылғы жылы Қадір түні осы 17 сәуірден 18 қараған сәуірге қараған түні Қадір түні өтеді. Сондықтан барлық мұсылмандар мешіттерде болсын, үйде болсын, жағы дастархан жайып көпшілікпен бірге күтуге болады. Не болмаса, әркім жеке-жеке үйінде, не болмаса, көпшілікпен бірге мешіттерде Қадір түнін атап күтіп дұға жасауға мүмкіндік бар. Енді осы бір жерде сұратын, туындайтын сұрақ, дастархан жаю міндетті ме деп? Міндетті емес, иә. Дастархан жаю міндетті емес. Бірақ жағы ара-арасында адам шөлдемес үшін, шаршамас үшін жағы шайын ішіп, тамағын ішіп, кешке жағы мұны таравихты бастаймыз ғой, мұны сол таравих намазы біткеннен кейін таң атқанша уақыт мұны осы Қадір түнінің уақыты. Сол аралықта дұға жасап шығу. Қасиетті Құранда Алла Тағала мұсылмандар үшін отырған халдеріңізде, тұрған халдеріңізде, тіпті жатқан халдеріңізде Алла Тағаланы еске алуды ұмытпаңыздар деген бір ескертуі бар. Соған байланысты ғалымдарымыз міне осы Қадір түнінде дұға жасағанда қандай халде болмасын дұға жасаңыздар делінеді. Ал енді ғалымдарымыздың тағы бір көрсеткен нәрсесі осы Қадір түнінде ең басты міне жағы хайыр намаздарын жағы тасбих намаздарын оқыған өте үлкен сауап болады дейді. Содан кейін барып арнайы дұғалар. Қадір түніне байланысты арнайы дұғасы болады. Оның енді мына дұғаны оқымаса болмайды деген шектеу жоқ. Сондықтан әркім өзінің білген дұғасын ең басты жағы Құран оқу арқылы, одан кейін барып пайғамбарымыздың хадистерін сүйенер болсақ, ең басты Аллаға шын ықыласпен қол жайып, қандай тілде болмасын, қандай дұға жасалмасын, мінекей жақсы нәрсенің барлығын Алладан ниет етіп сұрау керек. Міне сонда жағы дұғасы иншалла қабыл болады. Түсінікті. Енді жаңа айтып өттік қой, дастархан жайып есік терезені ашып қой, ол міндетті емес. Ал енді Қадір түнінде міндетті түрде ұйықтамау керек пе деген көптің көкейінде жүрген сауал бар. Енді сіздің сол Қадір түнінде ұйықтамау керек пе деген сөзге байланысты, мысалы міне 83 жыл өміріңіздегі алынбаған сауапты сол бір түнде аламын деген ниетіңіз болса, әрине ұйықтамай шығасыз. Кешке жақын мінекей күн батады, одан кейін барып ауызды ашып ақшам намазын оқимыз, одан кейін барып жағы дастарханға отырып ауызашар беріледі, тамақ ішіледі, тағы сол сияқты. Одан кейін барып 2 сағаттан кейін бүгінгі таңда біздің мына Өскеменнің уақытымен 9-9 жарымдарда таравих намазы басталады. Ол 1,5 сағат созылады, 2 сағатқа дейін оқылатын намаз, таравих намаз 20 рәкаттан тұрады. Сол 20 рәкатты оқып болғаннан кейін, мысалы, әркім үйіне тарайды. Сағат 10:30-да бітетін болса, 11-12-ден бастап, мысалы, 11-ден басталды дейікші. 11-ден бастап таңғы мына 5-ке дейін, иә, 5-тен өте таң ата бастайды. 5-те 5-тен өте. Міне сол уақытқа дейін ұйықтамай отырып дұға жасалатын болса, таң намазына дейін өте сауапты болады. Яғни 11-ден бастап, мақсаттың өзі солай. Таңғы 5-ке дейін жалғасады дейсіз ғой уақытта. Иә, солай. Бұл жерде тағы айтатын нәрсе, сол бір түннің өзі ұйықтамай өтудің өзі міне 83 жылдан артық деп міне көрсетіп отыр ғой. Иә, 1000 айдан артық. Енді Қадір түнін біз айтамыз ғой, жаңағы 17-ден 18 сәуірге ауған күн деп. Енді кейбір кезде айтып жатады, жаңағы Рамазан айының соңғы 10 күнінің біреуі мүмкін деген сияқты. Бәрекелді. Бұл жерде мінекей енді құрметті ағайын бір нәрсені ұғыну керек. Жалпы Қадір түні Рамазанның соңғы 10 күнінде кездеседі деген пайғамбарымыздың хадисі бар. Сол себептен мұсылман әлемінде жалпы Рамазанның соңғы 10 күні қалғанда көп деген мешіттерде бүкіл әлем бойынша, соның ішінде Мекке Мәдинада харам мешіттерінде ихтикафқа отырады адамдар. Арнайы сол жерге барып, күндіз түні мешіттен шықпай құлшылықта болады.
Күндіз демалады да түні бойы жағы құлшылықта болады. Намаздарын оқиды, құрандарын оқиды, дұғаларын жасайды. Міні соңғы 10 күнде ихтикафта отырудың мақсаты сол қадір түнін жіберіп алмау мақсатында. Енді қадір түнін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам тақ күндері тосыңыздар деген. Қадір түні нақты мына күні болады деп айтылмаған, бірақ ғалымдарымыз сол пайғамбарымыздың амалдарынан, сахабалардың өмірінен алып, сол соңғы Рамазанның 27-сі түні келетін, 26-сынан 27-сіне қараған түні келетін түн қадір түні деп белгілеген. Сондықтан жыл сайын сол Рамазанның 26-сынан 27-сіне қараған түні 27-сіне біз қадір түні деп тоса береміз. Ал шын мәнісінде нақты осы түні бола ма, болмай ма, оны бір Алла біледі. Бірақ пайғамбарымыздың өмірінен, пайғамбарымыздың хадисінен, сахабалардың өмірінен ғалымдарымыз тұжырымдама жасайды. Мына қадір түні, біріншіден мына пайғамбарымыздың өзінің айтқан сөзі, тақ күндері тосу керек, және Рамазанның соңғы 10 күнінде күтіңіздер қадір түнді. Енді осы қадір түнінің өзінің белгісі болады. Қадір түнінің ең бірінші белгісі, түн өте жұмсақ, өте жайлы, өте жылы болады. Жаздың күндері болса, салқын болады мысалы. Қыстың күндері болса, жылы болады. Одан кейін барып үлкен бір белгісі, мынау Алла Тағала айтты ғой жа, періштелердің барлығы жерге түседі деп. Міне сол жерге түскенде сол нұрдың пайда болғанын көреміз. Аспаннан жерге қарай нұр, жарық сәуле түсіп келе жатқанын көреміз. Міне қадір түнінің белгілері осындай. Аспаннан мысалы күн батыстан шығысқа қарай, шығысқа қарай, батыстан шығысқа қарай бір нұрдың өткенін байқаймыз. Бұның барлығы қадір түнінің белгілері. Сол себептен әр елде әртүрлі тосады. Біздің елімізде енді ондай не жоқ, бірақ ана Индонезия, Малайзияда мұсылмандардың тосқанын бір естіп едім. Мен қызық жа, күлкілі жағдай. Жа қадір түні барлығы ол жақта қыс болмайды ғой. Жаз. Сол алаңға шығады екенде жа көгалдың үстінде аспанға қарап жатады екен бәрі. Іштерінен жа дұғаларын жасап, құрандарын оқып. Жа қадір түнін көреміз ба деген мақсатта. Бұл енді белгілер. Ал енді ол белгілерін бір адам көреді, бір адам көрмейді, онда тұрған жоқ. Бірақ сол қадір түні соңғы 10 күнде және сол тақ күндері, ал енді нақтырақ айтсақ, біздің жағы ғалымдарымыздың белгілеген уақытысы мен осы 17-сіне 18-сіне қараған түні осы қадір түнін тұтқан, қадір түнін күткен, сол қадір күнінде дұға жасаған өте үлкен сауапты амалдар. Дұрыс айтасыз. Енді қадір түні жалпы қадір ата келе ме деген сауал. Бұл да бір өзекті, иә? Біреу келеді дейді, біреу қадір ата жоқ дейді, біреу бар дейді. Жалпы құрметті ағайын, бұл жерде бір нәрсені түсіну керек. Қазақтың қадір атасы бар. Қазақтың қадір атасы бар. Құранда қадір атаны барлықтарыңыз білесіздер. Құранда Хизр пайғамбар деген бар. Хизр пайғамбар Алланың құдіретімен ғалымдарымыздың айтуы бойынша біздің үлкен кісілерде ұстаздарымыз айтатын еді. Адамға көзінің тірісінде үш рет жолығады. Егер Хизр екенін біле қалсаң, қолынан шап беріп ұстайсың да, үш тілегіңді айтасың, тілегің орындалады міндетті түрде. Деген сондай сенім бар. Сол себептен сол Хызыр пайғамбарымыздың қазақта қыдыр ата деп аталатын және осы қадір түні қыдыр ата келеді деп тосатыны. Бұл біздің дәстүрімізге еніп кеткен нәрселер. Бұның ар жағында ең бірінші ниет, адамның ниеті. Екінші, сол Алла Тағаланың көрсеткен уақытында біздің
бурунго ата-бабаларыбыздын дәстүргө неге дәстүргө айландырды? Сол вакыттарда сол жагы дугалардын жасалуу, сол вакыттарда жагы кулчулуктардын көбөйтүлүп, адамдардын дуга тилегинин кабыл болатын вакыты деп белгиленген, мен сол себептен соган ниет этебиз. Әр бір ниеттің аржағында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Иннамал а'малу бинниати" деп, яғни істеген амалдарыңыз ниетіңізге байланысты дейді. Біздің ниетіміз дұрыс болатын болса, істеген амалымыз да дұрыс. Енді Қыдыр атаны ниеттеніп тосатын болсақ, сол Қыдыр ата келсе, жағы дұға тілегімізді орындаса, бұның барлығы аржағында Алланың жазуымен болатын нәрселер ғой. Сол себептен біз бір Аллаға сыйынып, бір Алладан барлық қажеттерімізді сұраймыз. Ал енді өмірде жалпы халықтың арасында қыдырға жолыққан, қыдыр қонды, қыдыр жолықты, қыдыр келді деген сөздер, бұл бекер айтылмаған нәрселер. Сол адамдардың сол Қыдыр алейхиссаламға жолығу арқылы тілектерінің орындалуы болып жатқан, өмірде болып жатқан нәрселер былай қарағанда. Сондықтан бұл орынды нәрсе, ниет қабыл болсын ең бастысы. Иә, Қадыр түнгі ең жақсы жаңағы амал қандай істенді? Қадыр түнін жалпы қалай қарсы алу керекпіз? Тек қана бір шайымызды ішіп қойып таң атыру емес қой? Әрине, бұл жерде шай ішу, тамақ ішу мақсат емес. Адам жағы әлденіп алып, сол үшін ғана айтылған нәрсе ғой. Жалпы бұл жерде тамақ, шай ішу орынды нәрсе емес. Ең бірінші адамның мақсаты жа құлшылық. Құлшылықтың ішінде ең бірінші намаз. Намаз білген кісілерге намаз оқылады. Хайр намаз деген болады. Тасбих намаз деген болады. Мысалы, хайр намазы 100 ракаттан тұрады. Өте оңай, бірақ ұзақ. 100 ракатты, мысалы, сіз 2 сағатта, 1 сағат, 2 сағат мұны, тіпті 3 сағатта оқитын намаз мысалы. Қараңыздар. Ол сағатта оқылатын намаз. Яғни, бұл жерде хайыр намаз деген сол 100 ракат болатыны Фатиха сүресінен кейін Ихлас сүресін 100 реттен оқылады. Оның саны 1000-ға дейін жеткізіледі. Одан кейін барып, мені тасбих намазы. Тасбих намазының өзі құрылуы әр жағы амалда рүкү, сүжуд, қиям, қадай ахир. Мені осындай отырыстарда, түрігіп тұрғанда, яғы еңкейгенде рүкү жасағанда, одан кейін барып, сәжда жасағанда, соңғы отырыс, әуелгі отырыс, мұны солардың арасының барлығында 15-15-тен жағы тәкбір тәшриқ айтады, сонда барлық саны жағы 495-500-ге жуық мұны тәкбір айтылады. Енді осыны тасбих дейді. Тәкбір тасбихын айту арқылы осы намазды бітіреді. Өзі бар жоғы 4 рәкат намаз, бірақ сол тасбихті айтылуымен ол біразға созылады. Әр амалдың, әр жағындай арасында тасбих айтудың өзі мына дұғаның тілектің қабыл болуына былайша айтқанда кепілдік болады. Алдымен мұны намазды оқып алып, одан кейін барып сүннет бойынша Құран оқылса, Құран оқылған жерде одан кейін барып жағы періштелер болады дедік па, одан кейін барып жағы салават айтылу. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, екі салаваттың арасында жасалған дұға міндетті түрде тоқтаусыз қабыл болатын дұғалардың қатарынан дейді. Сондықтан мінекей адам өзіміздің дұғамызды қабыл болсын десек, міне біз осы дұғаның қабыл болу деген шарттары бар. Міне соны бекем ұстануымыз керек. Ең бірінші ниет дұрыс болу керек. Екінші таза ниетіміз таза болды ма, енді денеміз таза болу керек. Таза ғосыл дәретті болу керек. Үшінші, мына киген киіміздің өзі таза болу керек. Төртінші, жеген тағамыздың өзі адал болу керек. Біздің дұғамыздың қабыл болуына осының барлығы әсер етеді. Бесінші, мына киім киген кезде, мына осы мешітке келген кісілерге кейде мен айтып та отырамын, жағы әуреттің жабық болуы да біздің дұғамыздың қабыл болуына
әсер етеді. Яғни, ер кісілер мінекі тақия киіп, шапан кисе, әйел кісілер міне орамал киіп, мына әуреттері жабық болып, мына ұзын ұзын жең, ұзын етек болса, мына бұл да дұғаның қабыл болуына әсер ететін нәрселер, факторлар, былайша айтқанда. Енді осы таза ниетпен, таза киіммен, таза жерде ықласпен, жүрекпен болу керек. Әрбір жасаған дұғамызды ықласпен Аллаға Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ихсан не деп сұрағанда пайғамбарымыз айтқан екен, ихсан дегеніміз сендер Алла Тағаланы көрмесеңдер де, Алла Тағала сендерді көріп тұр. Сондықтан әрбір жасаған құлшылықтарыңда Алланың алдында тұрғандай, Алланы көріп тұрғандай құлшылық жасау керек деп айтқан екен. Міне сол ихсан біздің жүрегімізде болу керек. Яғни біз Алланы көрмесек те, Алланың алдында тұрғандай болып, Алланы көріп тұрғандай болып, мына жүрегіміз соны сезіну керек. Жүректің хәлі сол дәрежеге жетер болса, біздің жағы нағыз мұсылман екеніміздің дәлелі осы. Және дұғамыздың қабыл болуына міне осы кепілдік. Міндетті түрде ондай дұғалар қабыл болады иншалла. Жақсы. Енді айтып жатырмыз, Рамазан айы дейміз, қадір түні деген де бар. Жалпы дұға тілек айту қажет, және де оның да бір қабыл болатын уақыты бар ғой. Енді осы тұрғыдан ғалымдарымыз айтады, пайғамбарымыздың хадисіне сүйенеді ғой әрине, және аяттарға сүйене отырып тұжырым жасайды. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның Худуси хадисінде былай айтылады. Худуси хадисті білесіздер, өткен жолда айтып едім. Бұл Алла Тағаланың сөзін пайғамбарымыз өзінің сөзі ретінде жеткізеді, яғни Алланың сөзін. Сондықтан бұл Худуси хадис деп аталады. Яғни сол Худуси хадисте Алла Тағала айтады екен, кімде кім маған алақанын жайып тұрып дұға жасайтын болса, мен ондай адамның мына алақанын бос қайтаруға ұяламын дейді екен Алла Тағала. Ұқтыңыздар ма? Сол себептен бұның ар жағында жағы айтылған дұғаның қабыл болу шарттарының ар жағында алақанды жайып шын ықыласпен Аллаға ниет етіп Алладан дұға тілектеріңізді Әр бір адамның жасаған дұға тілегін Алла Тағала қабыл етеді. Енді қараңыздар. Қабыл етті ме Алла? Енді артқа қайтару, яғни оның сауабын жазу, сауабын беру, сұрағаныңызды беру мәселесіне келетін болсақ, ғалымдарымыз жағы аятпен хадистен тұжырым жасап, бір адамдардың жасаған дұғасы мен сол сәтте береді дейді. Қараңыз. Екінші бір адамдардың жасаған дұғасын өмір бойына бір уақытқа қалдырып қояды. Үшінші, сіздің дұғаңызды Алла қабыл етті, бірақ оның сауабын сізге мына дүниеде бермейді, ана дүниеде береді. Ұқтыңыз ба? Сол себептен біз оның Алла Тағала бізге қашан беретінін білмейміз, бірақ шын ықыласпен дұға жасасақ, дұғамыз міндетті түрде қабыл болады, және оның сауабы жазылады иншалла. Енді кейбір кезде жаңағы дұға тілейміз қабыл болмай жатады ғой, бұның да бір қайыры бар шығар деп қоямыз. Кейде жаңағы налып та жататын кейбір адамдар болады ғой, бермей жатыр, неге осы өмірде проблема көп деген сияқты налып жатамыз. Енді жалпы дұғаның қабыл болмауы, енді бір Алла Тағаланың қолында ғой, жаңағы ниетке де байланысты деп жатырмыз. Қадір түнінде, жалпы Рамазан айында күнделікті болсын, негізі салауат зікір айту жүру ол абзалырақ. Біздің көрерменге енді түсіндіріп айтып өтіңіз, жалпы салауаттың, зікірдің пайдасын. Жаңа сөздің басында бір айтып кеттім, Алла Тағала қасиетті Құранда тұрған халде, отырған халде, жатқан халде Алла Тағаланы еске алыңыздар дейді. Міне еске алудағы мақсат осы жерде міне зікір айтылады, зікір сөзі. Зікірді алатын болсақ, Алланы еске алу. Ал енді сіз сол Алла Тағаланы қалай еске аласыз? Міне Алланың алдында тұрғандай болып намаз оқып еске аласыз ба? Құран оқып еске аласыз ба? Алла Тағаланың қасиетті 99 атын айту арқылы тасбих алып еске аласыз ба? Не болмаса пайғамбарымызға салауат оқу арқылы еске аласыз ба? Ол әркімнің өзінің еркінде. Міне енді бұл жерде біздің нақты халықтың арасында терминдер ең бірінші жағы
namaz дейтін болсақ, ол белгілі, намазға дәрет аламыз, жай намаздың үстіне тұрып, қыблаға қарап тұрып, құлшылық жасаймыз. Ал енді Құран дейтін болсақ, ол да белгілі. Құранды ашып қоямыз да, жағында оқи бастаймыз. Міне, бұның барлығы зікірге кіретін нәрселер. Ал енді соның соған қосымша, салават айтып жүру, жай өзіңіз айтып кеттіңіз. Салават айтып жүру, салаваттың түрлері өте көп. Кім қаншалықты пайғамбарымызға мақтау мадақ сөздерді біледі, соншалықты айта береді. Ең соң қысқа салават Аллаһумма салли ва саллим ва барик алей. Аллаһумма салли аля Мухаммад. Ең қысқа салават мына Аллаһумма салли аля Мухаммад. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға Алла Тағаланың сәлемі болсын деген сөздер ғой енді мақтау мадақ сөздері. Ал енді білген кісілерге салаватты көбейте беруге болады. Енді жағы тасбих. Tasbihti alıp alamız da kolumuzga burungu kezdeyce atalarımız gününe en azı 100 retten bolmasa 1000'ga jetkizip gününe 1000 ret Allah Tağalanın jağı 99 atın aytatın bolğan. Endi esepteñizşi bir attın özün 99 1000 ret aytatın bolsañız ol sizdiñ jağı 1-2 saat waqtıñız ketedi degen söz. Jalpı енді Алла Тағаланың 99 атын айту арқылы біз қараңыздар. Осы жерде мына намаз оқысаңыз да, Құран оқысаңыз да, Алланың атын айтып зікір тасбих тартсаңыз да, пайғамбарымызға салават айтып зікір айтсаңыз да, бұның барлығы ар жағындағы мақсат сіздің дұғаңыздың, тілегіңіздің қабыл болуына кепілдік. Ұқтыңыз ба? Түсінікті. Енді WhatsApp жүйесіне хат келген екен. Рамазан айы қабыл болсын дейді. Жалпы ауыз ашар кезде әйел адамдар басына орамал тартуы дұрыс па дейді. Міндетті ме деп сауал қойыпты. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның айтқан хадисі бар. Өткен хабарымызда мынау бір сұрақ болып еді осындай жа. Сәресіге тұруған міндетті ме, міндетті емес пе деп. Енді ол әркім өзі біледі. Тұрмаса да болады деп мен айтып едім. Бірақ сәресіде пайғамбарымыз айтады. Сәресіде береке бар деді. Сондықтан сәресіде тіпті тамақ тұрып тамақ ішпесеңіз де дұғасын жасаудың өзі үлкен, дұғаңыздың тілегіңіздің қабыл болатын уақыты. Қараңыздар. Енді қараңыздар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям осы сәресі уақытымен ауыз ашар уақытын көрсетіпті міндетті түрде. Осы уақытта барлық дұға тілектердің қабыл болатын уақыты дейді. Пайғамбарымыздың және бір сөзінде пайғамбарымыз айтады: "Мұсылман баласы екі қуанышта" дейді, ораза тұтқан уақытта. Бірінші қуанышы сол ауыз ашар да тамақ ішіп міне көңілін жайландырса, міне бұл үлкен қуаныш болса, екінші рухани қуанышы бұл адам ана дүниеге барғанда жәннатқа кіреді дейді. Тағы бір сөзінде пайғамбарымыз айтады. Кімде кім ораза тұтатын болса, қияметтің күні Райян деген қақпадан "Ей ораза тұтушылар, жәннаттың мына Райян қақпасы ашық тұр, осыдан жәннатқа кіріңдер" деп хабар келеді дейді. Сол уақытта ораза тұтушылардың барлығы сол жәннаттың Райян қақпасынан жәннатқа топ-топ боп кіре бастайды дейді. Мінекей, құрметті ағайын, орамал тұту, басқа қылу, дәретті болу, болмау әркімнің өзінің еркінде. Оған ешкімнің несі жоқ. Бірақ сіз жағы айтылған шарттарды орындау арқылы сіздің дұғаңыздың қабыл болатын уақыттарын пайдаланыңыздар. Сондықтан мүмкіндік болса, дәретті болу, мүмкіндік болса, намазды болу, мүмкіндік болса, жағы әуреттің жабық болуы, орамалтар, мына әйел кісілерге орамалды тартып, жағы ауыз ашқанда, дұға жасағанда, қол жайып, тілек тілеу, бұл өте үлкен сауаптан. Түсінікті. Келесі бір көрермен жазыпты, Құранды қазақша оқи берсем бола ма дейді. Құранды қазір мысалы жер бетінде қанша тіл болса, соның ішінде 160 тілге мені аударылды Құран. Соның ішінде біздің қазақтың тілінде бір емес бірнеше аудармалар бар. Қазақша оқи берсеңіз болады. Ол Құранның мағынасын түсінігін білу үшін. Ал енді зират басында Құран оқығанда аруақтарға бағыштап, не болмаса жағы бейсенбі жұма күндері үйде жағы
Şerpek bağırsak pısırıp jağı Kur'an okuyuzdur. Odan kim barıp namazda Kur'an okuğanda mündetti türde Arap tilinde okulu gerek. Bu ğalımlarımızın bekitken fatuası. O nege gerek? O musulmanların adaspaşısın gerek. Musulmanların birbirine jağınday dürüst tüsünüktü bolmay, birbirine arazdık bolmağı için mündetti türde mətin Arapça okuladı, onun mağınasını her kim kay tilde okusu geled, okuy bered, onda turgan eşteñe jok. Sawaptan bolat. Sawaptan bolat, ärine sawaptan. Jaksı tüsünükte. Endi jalpı Ramazan ayı ötüp jatır, jartısından köbü ayakталуга жакын калды. Осы тұрғыда мешітте қандай қайырымдылық іс-шаралар атқарылып жатыр? Ой, бәрекелді. Жалпы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының үлкен мінекей Рамазан басталғалы бері үлкен бір жағы іс-шараны бастап кетті. 30 күнде 30 пәтер деген сонда елге жарияладық. Діни басқарманың бастады. Бүкіл қала, аудан, облыс мешіттерінің барлығы, соның ішінде мына қайырымдылық зекет қоры, қайырымдылық жағы мекемелер осыны қолдап, мысалы мына әр жер-жерлерден күніге бір баспана, бір үй жағы алып беріліп жатыр. Мешіттердің атынан, діни басқарманың атынан. Міне бұл біздің үлкен жағы жасалып жатқан қайырымдылықтарымыз. Бүгін міне нешінші күн болды оразаның? 21-ші күні ма? Иә, 21-22-ші күн 21 баспана алып берілді деген сөз Құда қаласа. Ол енді жағы осы жуықта ғана Қарағандыдан, Ақтөбеден, тағы-тағы сол облыстардан алып беріліп жатыр. Енді Алла бұйыртса кезек біздің облысқа да келіп қалды. Бізде осы оразаның аяғына дейін бір баспана осыған үлес қосамыз. Бұған қосымша. Әрбір облыс орталықтарында біздің мына Халиф Алтай мешітінің жанынан зекет қоры құрылған. Сол жерлерде мысалы барлық мешіттердің жанынан, аудан мешіттерінің жанынан әркім осы қайырымдылыққа үлестерін қосылып жатыр. Ол азаматтар жағы ең бірінші мына мешіттердің барлығының жанында жағы жамағатқа ауызашар беріліп жатыр. Мешіттердің барлығының жанынан жағындай жетім жесірлерге, жағдайы жоқ мүгедек адамдарға, жағдайы төмен адамдарға, ауру кісілерге әсіресе дәр-дәрмегіне, басқадай операциясына тағы-тағы солсын қаржылай, дәр-дәрмекпен, жағы азық түлікпен міне сондай қайырымдылық жұмыстары атқарылып жатыр. Алла бұйыртса алға қойған мақсаттар бар, соның ішінде жаңа мешіттердің осы қайырымдылық жұмыстарына үлес қосуы. Өткен жылы жағы 1000 адамға ауызашар берілді, және сол жағы барлық мешіттердің жанынан ұйымдастырылды. Тура сол сияқты бізде қазір осында іс-шаралар көптеп өтіп жатыр. Жақсы. Енді кезекті көрермен хат жолдапты. Жалпы қадір түні барлығы мешітке ағылып жатады. Бұл міндеттеме барлығымыз сонда қарсы алу деген екен. Жоқ, бұл міндетте емес. Иә, жаңа айтып өттім ғой бұл жөнінде. Жалпы қадір түнін қай жерде күтсеңіз де өзіңіз еркіңіз. Қай жерде күтем десеңіз өзіңіз еркіңіз. Мешітке келудегі мақсат кейбір адамдар өзі қандай дұға оқу керек, не істеу керек екенін білмейді. Сондықтан мешітте келсе жағы молдалар, имамдар көрсетеді, жамағатпен намаз оқиды, дұға жасайды, соған қатысады. Ал енді жалпы үйде болыңыз, түзде болыңыз, мешітте болыңыз, ең бастысы қадір түні жағы ұйықтамай өту керек деп кейбір адамдар жағы кино көретіндер болады мысалы. Кино көрдің не, ұйықтадың не, айырмашылық жоқ қой былай қарағанда. Ол екеуінен де сауап жоқ ондай амалдарда. Бұл жерде ұйықтамау деген сөздің мағынасы кино көру емес, құлшылық жасау керек. Ұйықтаңыз, бірақ қадір түнің жағы осы белгілі бір уақытын жағы құлшылықпен өткізу ең маңызды нәрсе, сауапты амал осы. Ал енді мешітке келудегі мақсат пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның өзінің бір хадисінде жалғыз өзің
үйде намаз оқығаннан көрі жамағатпен мешітте намаз оқығанның дәрежесі 27 есе артық деп айтқан екен. Жағы мешітке жамағаттың жиналуы, мешітте жамағаттың жиналып көпшілікпен дұға жасауы, намаз оқуы, бұның барлығы сол дәреженің артық болғандығы үшін, дұғаның қабыл болатындығы үшін жиналады. Ал жалпы ол міндетті емес. Әркім өзінің, былайша айтқанда, ерікті үйде тоса берсе де болады, қадап тұрмайды. Ниетке байланысты. Ниетке байланысты, ең басы. Қазіргі таңда енді жалпы Мұхаммади мешітінде ұстаздар бар, барлығы уағыз айтып күнделікті дәріс беріп жүрген шығар, иә? Иә, ұстаздарымыз бар, жастар оқып жатыр. Қазір енді еріксілерге жағы Ерғанат деген бауырымыз бар, ұстаз дәріс береді, сабақ береді. Ал енді әйел кісілерге Айзат деген қарындасымыз сабақ береді. Әйелдердің бөлімі, яғни әйел қыздар секторы деп бөліп ашқан сол әйел қыздар секторы осы Айзат ұстаз мына облыстық орталық мешітте, облыстық мешітімізде Халиф Алтай мешітінде біздің мешітте өзі белгіленген уақыттарда сол сабақ жүргізіп отырады. Және осындай мына жағы қайырымдылық іс-шаралары, конференциялар, студенттермен кездесулер, осындай мына сұрақтарға жауап беріп осы исламды дәріптеу. Мысалы мына жуықта ғана барлықтарыңыз куә болдыңыздар, біздің мына жастар ұйымдасып жағы барлық мына ораза басталғалы бері жарапазан айтылып жатыр. Иә, соның барлығы осы сол жастардың өзі ниет білдіріп мешіттерге келіп батасын алып мешіттен бастап одан кейін барлық жағы мына базарларда сауда орындарында жағы жарапазанның айтып өтуін қанша адамға сондай бір әсер береді. Бұл әсер мына жүрекке орнаған иман. Біз мұсылманбыз ба? Мұсылмандықты дұрыстап бекем ұстауымыз керек. Сонда мақсатқа да жетеміз, сонда адамның дұғасы да қабыл болады, жүрген жолы да ашылады. Иә, шынымен де жарапазан осы Рамазан айында белгілі бір деңгейде жаңағы сауда үйлерінде болсын, базарларда болсын, көшелерде болсын айтылды. Керемет тамаша, шынымен де ұмыт болып бара жатқан салт-дәстүрлердің бірі ғой. Жалпы жарапазан мағынасын айтып өтіңізші біздің көрермендерге қысқадан нұсқа. Енді эфирлік уақыт аз қалды, сонда да енді жарапазан деген не деп отырған көрерменге жарапазан, иә, жарапазан дегеніміз не деп отырған көрерменге бұл жарапазан сөзінің түбірін қуып келсек, кей жерлерде бізде мысалы мына жарапазан дейді. Оңтүстік жақта жарамазан дейді. Иә, жарамазан дейді. Ал енді жалпы бұның мағынасы өзі грамматикадан алып қарайтын болсақ, бұл бізге арабтың сөзі келіп жеткен. Иә, арабтан қазақшалан айтылған сөз. Арабта я рамазан деген сөз. Я рамазан, мына рамазан айы келді. Я Рамазан деп мына Рамазанға арнау айтады арабтарда. Көрдіңіз ба? Біздің қазақта да сондай дәстүр бар. Енді осы Я Рамазан деп Рамазанға арнау айту, Рамазанды дәріптеу, Рамазанды елге сол айғайлап жағы жеткізу, хабар беру, сүйіншілеу деген мағынада міне Я Рамазаннан қазақшаға айтқанда жа Рамазан, жа Рапазан болып сөздің мұны ауысып кеткені сол. Жалпы Рамазанның келгенін хабарлау дегенді білдіреді. Түсінікті. Енді Ибрагим аға, жалпы студиямызға келіп сұхбаттасқаныңызға рахмет, уақытыңызды бөліп 40 минут енді жалпы қадір түнін жақсы қарсы алайық дейміз. Барша мұсылман қауымының дұға тілегі қабыл болсын. Қысқадан нұсқа бір тілегіңіз айтып өтсеңіз. Мен тілек емес, бата берейін. Бата беріңіз, иә. Аумин. Алла тағала осындай хабарлар көп болсын. Енді осы жақсылықты, ғибрат алуды Алла баршамызға нәсіп етсін. Осы жақсы қасиетті айларда, қасиетті түндерде Аллаға шын ықласпен сиынып сұраған нәрселерімізді Алла тағала мақсаттарымызға, алға қойған белестерге, армандарымызға жеткізе берсін. Ел іргесін тыныш етіп халқымызға береке бірлік берсін. Бақ қарап
қыдырдар ынтымағын берсін. Ниетлесеңіздер Алла тілектеріңіз қабыл болсын. Амин. Амин. Айтқаныңыз келсін аға енді. Қадір түнінің қасиеті жайында біраз әңгіме өрбіттік қой енді. Келесі уақыттарда да бір әңгімемізді басқа бағытта өзгертіп, мұсылман қауымына керек нағыз ақпарат айтамыз деген ойдамыз. Құрметті телекөрермен, жаңа Қазақстанда жүздескенше аман саулықта болайық.